ата-бабаңын жүрөлгөсү бөбөк. Түшүңө нан кирсе, дыйкан болорсуң. Комуз кирсе, ак комузчу болорсуң. Калу сөз бар. Ак таңдай акын, атактуу күлүк, сулуу кыз, каан куш. Бул төртө эч кимдин менчиги эмес, элдин санжыргасы. Калетсиз айтылган сөз. Канча бир заман өтпөдү, канча өмүрлөр бүтпөдү, бирок бул санжырга күнү бүгүнкүдөй баркы менен. Айтылуу акын келди деген сөз элге шамалдай тарайт. Акындын үнүн угуп, жүзүн көрүүгө ар ким кумар. Аны ортого алып, өзүнүн гана жамагын эмес, көзөткөн залкар акындардын таржымалын ырдатып окуса, кыргыз баласынын чери жазылат. Чоң акыны тоодой болгон зор акын бир кечтен алым кулдардын үйрөткөн ак таңдай тилин сүйрөткөн чылбыр салып сүйрөткөн ал эмес калыктардын үйрөткөн какалбай күнүнгө сөз тапкан кайран током бир кечте кыргыз элдин ичине кыйын кыйын кеп тапкан ошоң акындардын бири эле аксакал токтогул деген чоң акын агайын тууган алдында кызыл жаак тил эле кыйтырып ойноп жүргендеме кеңсип канча бир акын өтпөгөн Манастагы ырамандын ырчуу эзелки санчы менен толуу айсынчы асан кайгы менен токтогул ырчы кечээ жакында өткөн жеңи жок эсен аман калмырза ишмамбет ырчылар азыр да эл оозунда кече кишен деп колун байлаган кишинин даңкын билбеген болуштар менен доңуздар элинен бөлүп айдаган ошондон эки көзү жайнаган алыста да жүрсө да оосунда кептерин алтындай болгон сөздөрүн кыргыз элге арнаган током кымыздай сөзү кайнаган акын эле элинде ала тогул кыз келинде ошентип жүргөн токтогул асырдагы дастаны ар бир үйдүн сөрүндө айтылып жүрөт үндөрү сайрап жатат тилдери токтогулдун элдерге көрүнүп турат түрлөрү осмонкул калым кул ошолордун үйрөткөн токтогулдун инлери биз болобуз кийинки ачылган сайма гүлдөрү токтогулдун бүгүн биз атагын айтып жатабыз алтындай болгон кыргызга газалын айтып жатабыз ошенткен экен кыргызда өткөн экен турмушта токтогулдай тоо булбул тотудай болгон атабыз өткөнүнө капабыз антке менен токтогул артында калды барагы айтылып калды сабагы ошон үчүн токтогул тиреп кеткен болуучу көрбөй калдың азыркы көрүктүп жүргөн заманды антке менен токомдун атагың элге таралды кыргыз элге токтогул өзүнчө кызыл тил болуп жаранды. Токтогулдун шакирттери Коргоо, Калык, Осмонкул, Алымкулдар эмне деген акындар эле. Алардын бактысына совет оорутуш келип,
Өнерлер дейін күрчілардың оғызында ғана емес, қағаз бетінде қалды. Менің алым құлатам таптады, ішіне кейгесімде кіші қылып домаштады, көңілімден бір шықпай тағы ішіні үйреніп кеткен дастаны. Оша кіші жашымда мені қырғыз елге баштады, әлі кечен есімдің алым құлдың айтқаны, бүгін ады үйіне кеткен әлі кемін атағын айтып жатамын, өткеніне қапамын. Осын оймақ тілді әлікем, 10,000 кішін отырсан ортасында гүлелі. Османқұл менен қошылып, егіз қозыға еттені вейір түшіп жүрделі. 69 жашындан аққалта қырғыз қашында адыйне кеттің әлікен бүгін айтып жатан бір ерді қары менен жашыңа. Ошан алым құл өскен жерлерді, чомпол деген төрлерді, ұзын бұлақ жегінді, ұлу күчі веліме, ұрматты болғын әлікен айтып жатам көвіңе. Ошандай қайран бұл-бұлдың талықпаған дұл-дұлдың, ө бүгін қайғырып тұрған жері біз қарашы қатқырып өстен елі. Айлап жылдап айтса да, атауыз Айкөл Манастан, оймақ той болған осына ондығын елді қаратқан. Саяқпай деген ақсақал сайрабырда отырса күн шыққанда таң атқан, кеше күйіктің белін ашқанда, бұқарды көштей басқанда, қайран енен ғаны кей, арманын айтқан саяқпай, жетім қалып семеттей, қалғанын айтқан саяқпай, бүтін дүниеген адамға түркін-түркін сөзменен қабылан Айкөл Манастын, арбағынын айтқан саяқпай. Кечегін ере замат кесінде семеттейдін жөн-жөнін, үргөншке барып келгенін, айшырөкі барғанын болбоса кең үргөнш кешіпті қалғанын, ошолордың барысын саяқпай айтты қырғысқа салтанатты... Кечегін ере атам, қойрым анам қауыштап, атамның өрі дініне, ой, бәлдем сіге енесін, кек бекітіп тасырып, соғын-соғын жоғырытып қайран көңін орытып ежекем қатып келеді ұқтым. Қарыман шыққан ұлғынғу, бұйыл көрігім бар ғо, деп ұшындың елдің, бүдің-үдің көзіңден, бөлік-бөлік жас кетіп, қараға тайғайдан көп, қамшы бойын жас кетіп, бұрының сұлтын артамай, көзің жасын татамай. Ақындығы өнердің ұлысы Манасшылық. Манас, Байыртан қырғыздың театры да, тарихы да, илімі да, адавияты да болса, анын барын елге жеткірген Манасшы. Жарым миллион сауырды көкірігі түйіп, көркім денге елге жеткір айту үшін, әлбетте, зор ақым болып туылыш керек. Ақшым қарда жарқылдап, атаң мына сай көлдің арбағымырда отырған ай, сәкендің өзіміштен үмітті. Үдеті ойнап жүрдің сөгір дәліне кендігінді, күнтінің айстан талықпай осыңан шекері чубылды, өркіштің күн чонқылат өзің үсіпінен ой тұбылды, асмандап жүрген алтын баш ақыры жерген о жығылды, алтындай манас кеттерің аққағаста сөздерің, сәкен аралайт қылым-қылым. Тамашадан келейін, кешіріп қой ағарту, сон қолдың айтып жүрдейін, кекіртігін бұлдерден үзіп, деп өзім жүрдейін. Адегенде қалай дос, кекіртектен сен кеттің. Ағайын туған ішінде, жақшынаға кеттілдей, менің чекенді бүгін тердеттің. Yeah,
kekirip koyusma kekirdikten süyle. Kuzuna gel kekirdik yol. Деп байырлап тұрады жаштарың. Бүгін қарарчыға сен барып, машина менен алып келе жатып, біз автобусын көңтеріп қоя таштадың. Көрдім әлі дена керісіз түшуғанда жатқанымды. Қарарчаның жерге майыртын бері бұршетінде. Қызы бекен ісіма кем түшпеман келіп сөңдіп, сон палап түрдіме. Екі ол сөздің башын құрауырдай албаған адамды, біздің жерден жолып тұру қиын. Әлемі ғырды ұрматтаған елдің ішінен суырылып көрінген ақынның қадыр бар қы оғым етер бейік. Қошала да ақымақтар өзі тең болады. Кемесең ақшында өрді, жақшылап өрдіңін. Кермек тұлы бұрдады, мұндан екі бірдей жаш бала. Кен еркін ақындығың алар түшіп жатты башқаға. Ақындың жүрген жері ардайым ұр менен шаң. Емгеттен қайтқан елдің құмарын жазып, көңілін ашып, ертеңке жігерді іштеріне дымақ қошқан ақын ел ермегі. Заманда шақындарымыз Исмаил Бурончиев, Тоқтаналы Шабданбаев, Тоқтосын Тыныбековтардың өнерлері еліміздің ұрмат сыйына ие болды. Әлімді көрсем деп жүрек дегдеген, бүгін чомпол деген төрменен, шоғы туған сенменен, салтынат туға алқымды сағынып қалған өңгін. Жашағын екінім жашағын. Қырғыз сырын ел әртісі Эстебес Тұрсын Алиевта, ұшыл төкінгі ақындардың өкілі. Ақын болып қырғызқың атақ тудыр түргенге, екінім саған айтарым, ақылың бар байқағым, ақын болсаң өкөң ақ жүргодай чайпағын, алым құлдай болғыла, атақтан қағонғыла, халықтардай қарқылдап, осын құлдай жарқылдап, ордолудан қағонғыла, ойнып күліп жатамын, алтындай болған екінімшілердің ұғылсын елген атағын, жанағыдай ала барман баштабай, жақсы сөз шықсын айтқаның, жалпы туған елдерге атақты болғын жастарым, тоқтоғылдай қырғызға, торғойы болып тұрмышта, еңге әңге мысалы веліңе, ала тоғыр қыз жеріңе, ойнап күліп жүргіле, жаштар өмір берсіне. Ақындардың кевінен ұң айтып жатам емімен, ұрчылардың жөнінен, ұрымдыған тұвайайын сілерді ұрысты туған көуінен, қалқым қалып отырса қаймақ маймынды еріген, тартынбаймын кептерді тамаша салыпты беруден, айтып жатқан сөздерім арғандай түрлі кептерім сілердің майланып кесін көуінің. Әлі! Өсіп, балалығы өткен жер, өмір бойы ақындың түгін бүгін сағынышы, талантының суырбыс бұлағы.